Алдағы 4 жыл ішінде педагогтардың жалақысы 100%-ке артады. Ол жайында бүгін үкімет отырысында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов айтты. Бұл жаңашылдық ведомство басшысы министрлер кабинетінде таныстырған 2025 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламаға енген. Тағы алдағы уақытта білім мен ғылымға жұмсалатын шығындар жалпы ішкі өнімнің 7%-ке дейін өсетіндігі белгілі болды. Мектептер мен балабақшалардың директорларын жаңа жүйе бойынша тағайындады. Көзделген. Ал алдағы 3 жылда мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыруға 1 триллион 466 миллион теңге бөлінді. Кейінгі кездерде білім беру мекемелерін басшыларын тағайындау тәртібіне қатысты сұрақтар көбеюде. Мысалы, бірқатар ұйым басшылары 20 жылдан артық бір орында жұмыс атқаруда, басқару менеджменті бойынша да бүгінгіні шынын айту керек сұрақтар көп және бұл мәселе сын көтермейді. Сондықтан балабақша, мектеп, колледж директорларын жаңа жүйеде тағайындайтын боламыз. Оған қоса алдағы уақытта ротациялау арқылы ауыстыру жүйесінде де қолданатын боламыз.